Истихара намазы. Ол адамның әлде бір маңызды, бірақ оның қайырлы болатынын, не болмайтынын білмейтін іске кірісуінен бұрын Аллах тағаладан таңдау сұрау. Алайда мысалы ғибада, немесе жақсылық жасау сияқты қайырлы екені белгілі, немесе күналар мен шариғатпен қайтарылған амалдар сияқты жамандығы белгілі істерге келер болсақ, оларда истихара оқу шариғатпен бекітілмеген. Истихараның даналығы өзіңді Аллахтың әміріне тапсыру. Және одан бұл дүние мен ақыреттің жақсылығын сұрап, оған жүгіну. Әрі бұл үшін намаз бен дұғадан артық пайдалырақ нәрсе жоқ. Өйткені ол екеуінде Аллахты тағзыммен ұлықтау, оған көмек сұрап жүгіну және оның алдында өзіңнің мұқтажыңды білдіру бар. Ал енді оның орындау кейпіне келер болсақ, онда Джабир ибн Абдуллахтан Аллах оған және оның әкесіне разы болсын, сенімді түрде жеткен хадисте оның былай дегені жеткізіледі. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям бізге кез келген істен бұрын истихара намазын оқуды Құранның сүресін үйреткендей үйреткен. Ол егер сендердің біреулерің бірдеңе жасағысы келсе, екі рақағат нәпіл намазын оқып кейін Аллахумма инни астахирука би илмика وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر جاني осы жерде ол өзінің ісін айтып өтеді خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر يعني والوشر دي وزنن اسنايت كتيدا شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضيني أرى استخارة جاسايتن آدم جوابنن كيلوني أسخباو كريك والسون داياق استخارة نماز بين يعني دغامين قايتلاب جاسا سادة بولادا Истихарадағы істің қайырлы болу тілегінің қабыл болғанының белгісі адамның көкірегінің ашылуы және ісінің жеңілдетілуі. Әрі бұған әлде бір түс көруі шарт етілмейді. Ал енді оның қабыл болмауының белгілеріне келер болсақ, онда адам сол нәрседен аулақ етілуі және ол іс оған жеңіл етілмеуі, әрі істің одан аулақ етілгеннен кейін оның жүрегінде оған деген байланыстың қалмауы.